Түрлі салаға жаңа технологияны енгізу қарқын алып келеді. Цифрландырудың арқасында қазірде әрбір мемлекеттік органның өз электрондық дерекқоры бар. Биометриялық аутентификация саусақтың ізімен кескін келбетін сканерлеу арқылы жеке басын анықтау мен дәлелдеу процесі. Сәкестендіру 3 метр қашықтықтан жүзеге асырылады. Раньше регистрация занимала... Терминал арқылы тіркеу аз уақыт алды. Тіркеуге 5 минут қана кетті. Бұрын бұл процесс көп уақыт алатын. Қазір көп қағаз толтырудың қажет жоқ. Ыңғайлы әрі тез. Провация қызметінде 2 ай ішінде қоғамнан оқшауланбаған 1725 сотталушы тіркелген. Мамандар бұл жүйе жұмыс процесін айтарлықтай жылдамдататынын айтады. С помощью областной прокуратуры. Ақмола облыс әкімдігі мен прокуратураның көмегімен биометриялық терминал сатып алынды. Сотталушы тіркеуден өткен кезде көп уақыт жұмсамайды. Тіркеу электронды түрде өтеді. Пилоттық жоба ең алдымен провация қызметіндегі ашықтықты қамтамасыз етеді. Тіркеу уақыты автоматты түрде жазылады. Ақпарат сот отырыстарында дәлел ретінде қолданылады. Есепке алынған азаматтардың тіркеу парағын сақтауына ықпал етіп, белгіленуге уақытында келмеген сотталғандарға қатысты шара қабылдауға көмектеседі. Бақытжан Отарбаева, Азамат Бекмағамбетов, Көкше, ақпарат.